Өзгеде ақпарат, бұл кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл. Бүгін өскемендік майдангерлер ұрыс алаңында қаза тапқан қаруластарын еске алды. Ауған соғысына арналған ескерткіш тақтаға барып, гүл шоқтарын қойды. Шара барысында көпшілік ұрыс даласынан қаза тапқан жауынгерлердің аруақтарына тағзым етіп, мәңгілік алау тұғыртасына гүл шоқтарын қойды. Қарлас достарын бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Барған жігіттеріміздің қаншасы жарымжан болып қайтты жоқтан. Бірінші, екінші, үшінші дәрежедегі жарымжандар бар. Сондықтан біздің айтарымыз, біз бүгін мынау барынша еңбек жасап осы жастарға тәрбие көрсетіп, өткені кешегі өмірден өткен мынау үлкен бабаларымыз Қабанбайдан бастап, мынау Қабанбай бабамыздың айтқан сөзі жаным жер елім үшін, қаным жерім үшін деген өсиетімен өмір сүріп жатқан азаматтарымыз. Жиынның негізгі мақсаты ерен ерлердің ерліктерін ел жадында қалдыру, өскелең ұрпаққа бейбітшілік пен тыныштықтың қадірін ұғындыру. Бүгінгі іс-шараға өзіміздің үлесімізді қосуымызда біз ардагерлеріміздің ерліктерін ешқашан ұмытпауымыз керек және де бізден кейінгі келе жатқан ұрпаққа жеткізуге тиіспіз. Қазіргі Ауған соғысының ардагерлері бізбен қарулы күштеріне және де бүкіл қазақстандық жас патриоттық тәлім тәрбие беріп, жастарды отанға сүйіспеншілік, патриоттық сезімге әрдайым мектептерде студенттерді, әскерилерді осы күнге дейін жұмысын жалғастырып, тәлім тәрбие беріп келе жатыр. Жалпы Қазақ жерінен Ауған соғысына 22 мыңнан астам азамат аттанған, олардың 2267-сі Шығыс Қазақстан облысының тумалары. 10 жылға созылған сұрапыл соғыстан жауынгерлердің 86-сы майдан шебінен оралмаған. Нұртас Қайролдаев, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.